президент азиядағы өзара іс және сенім шаралары жөндегі кеңестің бас қайрат сарыбайды қабылдады кездесуде мемлекет басшысының осы ұйымға қазақстанның төрағалығы аясында ұсынған бастамалары мен басымдықтарының жүзеге асырылу барысы жөнде мәлімет берілді қайрат сарыбаев форумды институционалдық тұрғыдан нығайту үшін атқарылып жатқан жұмыстар туралы айтты президент кеңестің тұрақты құрылымдары қызметінің тиімділігін арттыру және оның географиясы мен сыртқы байланыстарын кеңейту арқылы бірлестікті одан әрі даекті түрде дамы қажет екеніне назар аударды